Ерте заманда кең байтақ қазақ даласында Ерлан есімді бала өмір сүрген екен. Ерланның жүрегі батырлыққа толы, қолы күшті, ойы терең болып өседі. Ер жете келе, ол өз халқының бейбітшілігі мен бақыты үшін күресіп, жауларға қарсы тұрып отыратын. Бірде алыс жақтан қасқырдай қатыгез жаулар келіп, қазақ даласына қауіп төндіреді. Олар мал мүлкін тонап, адамдарды қинап, елдің тыныштығын бұзады. Бұл жаңалықты естіген Ерлан атына мініп, қылышын беліне байлап, жауларға қарсы жорыққа аттанады. Жолда ол ақылды қасқыр мен жүйрік бүркітпен кездеседі. Қасқыр өзінің ақылымен, ал бүркіт өзінің жылдамдығымен Ерланға көмектесуге уәде береді. Олар бірге жаулардың ордасына жақындап, түн ортасында шабуыл жасайды. Қатты ұрыс басталады. Ерлан өз қолымен көптеген жауды жеңіп, жаулары қаша бастайды. Ақыры, жаулардың бас қолбасымен жекпе-жекке шығып, оны да жеңеді. Жауларды жеңіп, елді құтқарған Ерлан батыр халықтың ұлы құтқарушысына айналады. Оны барша жұрт мақтап, құрметтейді. Ерлан батыр өз өмірін халқы үшін арнап, олардың бақыты үшін күресіп өтеді.